Сәлем, достар, қалайсыздар, қалай жағдайларыңыз? Сіздермен бірге Кореяда тұратын мен Құлпынай. Көріп тұрғандарыңыздай, бүгінде үй жағдайында бейнежазба түсіріп отырмын, себебі сіздер барлықтарыңыз жақсы білетіндей, біз әлі карантиндеміз. Бүгін карантиннің соңғы күні. Таңертең барып медпунктқа барып коронаға тест тапсырып келдік Думан екеуміз. Ертең таңертең нәтижесі шығады. Егер де нәтижесі жақсы болатын болса, онда біз сағат 12-ден кейін бостандықтамыз. Айтам да, сонда сағат 12-ге дейін вирустар аралап жүреді, 12-ден кейін шығып кетеді ма не деп. Жалпы 12-ге дейін ертең біз әлі де үйде отырамыз. Бұл медпунктқа барып тест тапсырудың өзі әжептеуір жыр болды. Таңертең бізге жұмысшылар хабарласып, сіздер бүгін тест тапсыруға келулеріңіз керек. Қоғамдық көлік пайдаланбаңыздар, автобус метроға мінбеңіздер, көшеден кезіген такси ұстап мінбеңіздер. Келетін болсаңыздар, өздеріңіз жаяу келіңіздер, немесе үйіңіздің машинасы бар болса, машинамен келіңіздер, немесе бізде арнайы таксидің нөмірі бар, сол таксисті ғана жібереміз, сомен келіңіздер деп айтты. Әрине, біз үйге жақын болғандықтан өзіміз барамыз деп айтқан еді, жарайды деді. Барғаннан кейін 1 сағат 10 минут күтіп тұрдық. Адам өте көп екен. Бірақ қар жауып әдем болып тұрды. Табиғат тамашалап тұрып барып қалдық. Жаурадық, бірақ әжептеуір жаурадық. Ауырып алып, балам жылады, мен ауырып айтыр. Сөйтіп нәтиже жақсы деген деп үйге келдік. Үйге келе салып тамақтанып болып, сіздерге осындай бейнежазба түсіруді жөн көріп отырмын. Жалпы тақырыпты көріп отырғандарыңыздай, жолдасымсыз өткен бұл карантин қалай өтіп жатыр? Және де өкімет бізге көмек берілді ме деген сұрақтардың жауабын бүгін айтатын боламын. Өткен бейнежазбада айтып өткенімдей, мен жолдасымсыз тұрмысқа шыққалы үйде жалғыз қалуым бірінші рет. Бірінші кезде шынымен де қатты қорқып, есік терезенің барлығын құлыптап алып, қайта-қайта телефонмен сөйлесіп сондай болғанбыз. Өйткені менде бір басқаша сезім болды. Үйдің барлығы бір нәрсе жетіспей тұрғандай, пустота болып, бір тамақ ішкен кезде тамақтың дәмін сезбейтіндей бір сондай әсерде болдым. Есігін құлақ күлетін жер, бірақ мен сондай әсерде болдым. Думан папасын қатты іздеді, себебі папасымен бірге футбол ойнап, папасымен бірге бокс ойнап, папасымен бірге тағы да өздерінің ойнайтын ойындары бар. Соны күніне 2 сағаттан ойнаушы еді. Мамасы ондай ойындарды білмейді. Сонымен алғашқы кезде папасын қатты іздеді. Кейін әрине жайлап-жайлап ақырында өзіме үйретіп алдым. Табақ оқуды үйреттім, сурет салуды үйреттім, менімен бірге ойнау, пластилин ойнауды үйреттім деген сияқты. Осындай жағдайда бір қалжың есіме түсіп кетті ғой. Өткенде Қазақстандағы оқиғалардан кейін интернет жоқ болып сондай болды ғой. Құрбыларыма хабарласып, қалай жақсы болдыңдар ма, қорықпадыңдар ма десе, ой Құлпынай, сен прикин, біздің үйде 5 адам тұрады екен, біз галереямды мен тазаламағалы 2 жыл болыпты деп күліп жатыр да. Өйткені жұмыс істейтін кезде барлығының жұмыстан қайтатын уақыты әртүрлі болғанға, бірге отырып тамақтанған кезіміз өте аз болатын дейді. Оның үстіне интернет жоқ болғанға галереяның бәрін, суреттерін бәрін тазаладым деп күліп жатыр. Сол сияқты біздің карантинде Құлпынай үйдің барлығын, яғни жиһаздардың барлығының орнын ары да бері де ауыстырып жатырмын. Жолдасым келіп, мынау біздің үй ма точно деп қарап қалмаса болды әйтеуір. Іш пысқаннан кейін бүкіл назарымды үйге аударып жатырмын. Негізінде жолдасымсыз өткен карантин бұл бірінші кезде өте қорықтым, бір түрлі екен, әлі де бір түрлі, бірақ сонда да үйреніп жатырмын деп айта аламын. Ақырындап енді үйреніп бастап жатыр едім, карантиніміздің аяқталатын уақыты да келіп қалыпты. Енді мен бұл карантинді қалай пайдалы өткізіп жатырмын? Барынша Думанға бүкіл назарымды балама арнауға тырысып жатырмын. Бірге кітап оқимыз, бірге қазақ тілін үйренеміз, бірге сандардың барлығын біледі. Енді қосу алу, математика жағына көштік. Кәріс тілін жазып, сурет салу, пластилин ойнау, барлық назарымды Думанға арнап жатырмын. Бірінші, екінші, Думан кешке ұйықтағаннан кейін Құлпынай бар уақытын өзіне арнап жатыр. Бет күтіміне қатты, әсіресе бет күтіміне қатты назар аударып жатырмын. Қыс болғандықтан кожам қатты құрғақ болып жатқандықтан бір күні маска, бір күні скраб, бір күні массаж, білмеймін, әйтеуір бүкіл бет күтімін жасап жатырмын. Одан кейін әрине ыстық душқа түсіп демалу деген сияқты бір өзіме деген бір керемет уақыттар арналып жатыр. Бұрындары жұмыстан шаршап келіп, бет қолымыз тез-тез жуып, душқа тез-тез түсіп ұйықтай салатынбыз ғой, қазір ондай емес, асықпай деген сияқты. Жалпы барынша уақытты өзіме арнауға тырысып жатырмын. Осы орайда инстаграмдағы менің оқырмандарым және сіздерге алғыс айтып кетейінші, қашанда жұмыс басты Құлпынайды көріп үйреніп қалған, переводта, кәріс тіл сабақта, тағы бір жерде жүретін Құлпынай, осы жолы карантинде тек қана үйдегі Құлпынайды сала бастадым. Асханадағы Құлпынай, лайфстайл, үйдегі жұмыс істеп жатқан Құлпынайды салған кезде мен жандарым, сол сіздердің реакцияларыңыз маған өте қатты ұнады. Барлықтарыңыз осындай Құлпынайды көп салыңызшы, осындай күнделікті өмірде Құлпынайдың өмірін көп салыңызшы деген сіздердің арқаларыңызда Құлпынай инстаграмға да, сторизге де, инстаграмға да бір қадам жақындай бастап, ол жерге де бір үлкен мән бере бастадым деп айтсам болады. Бұдан былай бұйыртып жатса, әрине YouTube-қа да Құлпынайдың бір күні немесе бет күтімі сияқты, асханада Құлпынай сияқты ара-арасында бейнежазба салып тұру ойда бар. Өйткені тек қана жұмыстағы, тек қана бір нәрсе жасап тұрған Құлпынай емес, кәдімгі бір үй жағдайында Құлпынайды көргенде де ұнататындарыңызды ұқтым деп айтсам болады. Сіздер үйде отырсыздар ғой, азық-түлік беріледі ме, жалпы үкіметтен ақшалай көмектеседі ме деген сұрақтар келіп жатыр.
кетірген. Жалпы карантинде отырған кезде ақшалай көмектеседі ме, көмектеспейді ме, білмеймін. Вирусқа шалдыққан адамдарға ақшалай көмектесіп жатыр. Ал біз сияқты вирусқа шалдықпай жай ғана карантинде отырған адамдарға ақшалай көмек бере ме, бермей ме, оны нақты білмейді екенмін. Бірақ кеше таңертең ұйықтап жатсақ, үйдің есігіне қоңырау шалып тұр. Біз карантиндеміз, есікті аша алмаймыз. Білем карантинде екендеріңізді. Біз Метунгтан келдік деп айтып жатыр да, сонымен ашпай-ақ қойыңыз, есігіңіздің алдына коробка қойып кеттік, соны алыңыз деді. Сөйтіп есікті ашып қарасақ, коробка тұр екен. Үйге келіп ашып қарасақ, азық-түлік берген екен. Су бар, күріші бар, консерв тамақтары бар, соктары бар, бала жейтін тәтті печенелері бар, қоқыс тастайтын арнайы оранжевый түстегі, сары түстегі екі пакеті бар екен, дене қызуын өлшейтін құралғылары бар, әйтеуір барын барынша беріп жіберді. Әрине, оның ішінде біз жей алатындары да бар, жей алмайтындары да бар. Сонда да елеп ескергеніне рахмет деп күліп қоямыз, біз ескермегенді қайтерік деп. Өкіметтен осындай көмек алдық. Одан бөлек, әрине, баласы не жегің келіп жатыр десе де, әйелі не жегің келіп жатыр десе де, жолдасымыз интернеттен барлығын сол күні интернет арқылы алып беріп отыр. Құлпынай асханада 3 мезгіл тамақ жасау дегенді дейді. Бұрындары мен қолым тимесе жолдасым жасай алады, жолдасым қолы тимесе мен істей салам, немесе тапсырыс беру жерде жататынбыз, әйтеуір асханаға күніне 3 рет көретін кезім болмаған. Осы карантинде Құлпынай күніне 3 рет тамақ жасау дегенді жатыр дейді. Қамыр жайу дегенді жатыр, әйтеуір барынша үй шаруасында Құлпынай болып жатырмын деп айта аламын. Әрине, бұл да бір жақсы шығар деп күліп қоямын тағы да өзіме. Карантиннің әрине жақсы жағы да осынша көп болса, кішігірім жаман жағы да бар. Ол қандай? Тура біз қырсық шалғанда біз карантинде отырған кезде аппақ болып далаға әдем болып қар жауды. Жұрттың бәрі аққала жасап, қаратсы ойнап сөйтіп жатқан кезде біз Думан екеуміз терезеден қарап тұруымызға тура келді. Себебі мүлде біз лифтіге демне алмаймыз, сыртқа да шыға алмаймыз, үйде отыруымыз керек. Мен қаңтар айының басынан бастап филатеске барып жүрген едім, бастаған едім, сіздерге уәде берген едім, азамын деп. Филатеске барғаныма 2 аптада болған жоқ, карантинге жатқызып қойды, қазір қайтадан толып жатырмыз. Бұйыртса, ертең егер нәтижесі жақсы шығатын болса, 1-10 менің баратыным әрине ол филатес болады, өйткені алдын ала уже резерв жасап қойдым. Ертең нәтиже жақсы болатын жерде үміттенемін әрине. Жолдасым ертең билет алып қойыпты. Ертең түс қайта жолдасымыз келсе күйеуім, балам тастайым да филатеске барып келем бұйыртса. Сондай бір жоспарлар бар. Бүгінгі бейнежазбада мен нені ұқтым, не айтқым келеді? Әрине, дәл осындай жағдайда мен қыз келіншектерге, аналарымызға, әйелдерге, күйеулері алыста вахтада жұмыс істейтін, шетелде жұмыс істейтін келіншектерге сіздерге респект деп айтқым келеді. Бәріне үлгеріп жатырсыздар. Жұмысқа да, балаға да, өздеріңізге де қыз деген қырық жандымызға шіркіне бәріне үлгереміз. Осы бейнежазбада менің айтқым келетіні, біз қыздар бізді еркелететін, бүкіл еркелігімізді көтеретін, қырсық мінезімізді көтеретін, ханшайымдай алақандарына салып аялап отыратын үйдегі отағаларымыз аман болсын деп айтқым келеді. Және ер азаматтарымыз барында бағалайық деп айтайыншы, өйткені менде бар кезде күнделікті қасында жүрген кезде бұлай бір жолдасым жоқ кезде үй бір пустота болатынын сезінбеген едім. Жолдасым қалай кетті, солай біздің үй бір нәрсе жетіспейтіндей бір сезімде болып отырғандықтан ер азаматтарымызды барында бағалайық. Біздің қашанда бізді қолдарында ұстап, алақандарында аялап отыратын ер азаматтарымыз, отағаларымыз аман болсын деп айтқым келеді. Ешкім ауырмасын, ауырмайық. Бар болыңыздар, бай болыңыздар. Барлықтарыңызды жақсы көрем, сау болыңыздар.